Батырхан Шүкенов мәңгі жадымызда. Бүгін республика алаңда Батырдың әндері шырқалмақ. Талай хиттің авторы атанған музыкант биыл көз тірісінде 60 жасқа толмақ еді. Ал маэстроның құрметіне арналған кеш Батыр гүл Алматы деп аталады. Дәл осы тегін гала концерт басталмас бұрын ревью ұжымы арнай дайындық барысына қатысып қайтты. Батырхан Шүкенов атында қор ұйымдастырған кеш лайв форматта оркестрдің сүйемелдеуімен өтпек. Артында саундчек жүріп жатыр, мұнда үлкен оркестр концертке дайындық үстінде. Ал артистер қалай ән шырқайды, дайындықтар қалай өтеді, барлығын қазір білетін боламыз. Бұл концертте барлық әндерге жаңадан аранжировка жасалынған. Жаңа бір ән дүниеге келген сияқты да, ол да бізге бір үлкен жауапкершілік. Ұлы музыкант көз тірісінде жастарды көп қолдайтын, өзіңіз маэстромен таныс болдыңыз ба? Иә. Қандай тәжірибе алдыңыз? Осы Батырхан ағамыздың бір керемет бір жақсы қасиеті болатын, ол кісі әрдайым бір өзінің бір ақыл кеңесін беріп тұратын. Білдіртпей. Батыр ағамыздың әнін шырқау үлкен жауапкершілік талап етеді. Қаншалықты сезінесіз? Аздау қобалжу бар. По-любому, Батырхан ағамыздың әні боласын. Любые песни Батыра, я думаю, они специальное такое переживание, трепет, там испытываешь при исполнении. Артистеріңіз айтып жатыр, ол кісі көбінесе ақыл айтатын деп. Ең есіңізде қалған ақылы бар ма? Не изменяй своей музыки, не иди на поводу всех, вот делай свое, это его слова. Батыр ағамыз репертуарындағы әндерді қайта жаңғыртуға қалай қарайсыз? Жастар егер осылай жасап жатса, дұрыс па, бұрыс па? В моем понимании, сильно от оригинала уходить не стоит, чтобы для слушателей было понятно. А то сейчас кавер десе, там, поэтому надо что-то такое с умом делать каверы. Дәл қазір біз концерттің өзіне келіп жеттік. Көріп тұрғандарыңыздай ине шанша жел жоқ. Яғни залға сыймай қалған көрермендер далада ашық аспан астында Батырдың әндерін LED экран арқылы тыңдап жатыр. Әрбір әні ел есінде қалған Шүкенов шығармашылығына деген құрметтің құны төмендемек емес, оған бүгін келген көрерменнің саны дәлел, сондықтан барып фанаттармен де бір тілдесіп қайтайық, кеттік. Я думаю, что Батырхан Шүкенов один из самых классных казахских исполнителей. Я обожаю его с младенчества, но мне очень мало, но я его очень люблю. Мы любим творчество, когда Батыр Шүкенов выступал в составе группы от студии. Но сегодня мы видим новое прочтение наследия Батыра Шүкенова, когда он говорит о Казахстане. Расскажите, пожалуйста, почему плачете? Ну, песня это такая сейчас про то, что с нами происходит. Это все, как проживаем мы. Насколько скучаете по Батыру? Очень сильно скучаю. Очень. Не плачьте, пожалуйста. Можем спеть вместе? Тонет закат. А где-то с неба внутри тебя горит полнеба твоя душа. Музыка әлеміне өшпес мұра қалдырған Батырдың құрметіне арналған кеш.
шоусымен өз мәресіне жетті. Бүгінгі орындаған әрбір композиция келген тыңдарманның жүрегіне жеткені сөзсіз, себебі батырдың өз өмірден өтсе де өнері мәңгілік. Ишам, Ишам.